Ал Петропавлда күн күрт жылынса, жер үйлерді су басу қаупі бар. Апаттың алдын алу мақсатында шаһарда үздіксіз қар шығарылып жатыр. Коммуналды қызмет өкілдері қаланың шеткі аудандарында күн түн демей жұмыс істеуде. Бірінші кезекте Солнечный, Жұмысшы кенттері, Заречный және Береке шағын аудандары тұр. Мамандардың айтуынша тәулігіне 100 бірлік техника кезекшілікке шығады. Сонымен қатар кәріз жүйесі де тазалануда.